Бүгін үкіметте 9 айдың бюджеті нақтыланды. Республикалық бюджеттің атқарылуы туралы экономика және бюджеттік жоспарлау министрі Ерболат Досаев арнайы баяндама жасады. Оның айтуынша, республикалық бюджеттердің шығыстарын үнемдеу және азайтудың арқасында 100 миллиард теңге арнайы жобаларға жұмсалатын болады. Атап айтқанда, Жезқазған Бейнеу теміржол желісіне 30 миллиард теңге, Бәйтерек ұлттық холдингінің жоғарғы капиталын ұлғайтуға 30 миллиард теңге және Экспо 2017 көрмесінің дайындық жұмысын өткізуге 20 миллиард теңге бөлініп отыр. Жалпы ішкі өнімнің өсуіне қарай осы енді жылдың соңына болжамымыз 157 миллиардқа көтерейін деп отырмыз теңгеге. Оның ішінде енді кіріс жағынан бюджетке 20 миллиард қосымша біз түсімдер түсіп отырмыз. Тағы қарағанда енді мұнайдың бағасы көтеріліп отыр. Өздеріңіз білесіздер, мен айтқан тұғым, енді осы 9 айдың бағасына қарағанда 108.7 доллары баррельге қарап отыр. Бірақ енді жылдың соңына шейін баға 100 долларға шейін түсіп кетсе, біз енді өзіміздің болжамдарымызға 106 доллар баррельге соны енгізіп отырмыз.